Білеміз, брат, баспай ақ қояйық. Баспай ақ қой, ұят болады мынау. Ой, Ой. мынау ту білмей ма, не? Бөкейхан, брат! Ішіндесің ба? Қайдан? Дро, give me, bro, give me draw, please, AWP. Stepkin, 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 Step. Сен американцсың ба? Yes, baby. Ёп, твою мать. Ай, плюс. Все, екі болдың ғой, брат. Сыныптасса қандай төбелес бар ғой соңғы сериясындағы. Сол төбелесі бітіп қалды ғой. Осы жерде төбелесіп алайын деп тұр енді, құрметті достар. Бірақ ҰБТ-дан, иә? Каналға тіркеліп қойыңыздар, лайк басыңыздар және де сыныптастағы қай актер сіздерге ұнайды, соны жазып кетіңіздер. Ой, начинается. Комментарийге. Білесің ғой, кәріс ұнайтын. Зачем, зачем? Вот Сен это. неге сен ұнайтын шығарсың көбісі. Жоқ енді. Томирис патшайым парсы патшасы Кирді қалай жеңді? Кім? Айтасың, сен айтасың. Иә, конечно. Басқа адам айтады. Официант! Қан толы торсыққа салды ғой басын, иә, Кирдің қанының басын кәдімгі қинап тұрып, андай деп тұрып өлтірді ғой қанға ше, суға емес. Сен ма, ей, сұрақ екеумізге қойып отыр ғой. Ойбай, иә, суға емес, қанға тұншықтырып өлтірді ғой. Ей, басын кесіп тастады. Иә, басын кесіп тастап, салып қойды ғой сол жерге, дұрыс қой, болды ғой, в чем проблема? Қатыгез болды. Томирис онша емес. Томирис Кирдің басын алып тастаған, ә? Иә. Екінші сұрақ. Түрік қағанатының құрылған жылы. 553. 52. 552 ма? Плюс. Жоқ, жоқ, сол 52-нің аяқ жағы болып, Новый год қа қарай болды Иә. да. Иә, дұрыс. Кейін андай 53 деп жазып жіберді. Окей. Қазақ хандығының негізін алған қандай? Тәуке хан. Мына алып отырсам бола ма? Негізі қалай? А, Керей мен Жәнібек Керей қой. мен Жәнібек, бауырым, сол үшін маған салып жатқан. Керей мен Жәнібек айтып қойдым, брат. Жоқ ей, басқа адам айтады ғой, Жоқ, басқан мен басқым. Әйгілі үш би. Әйтеке би, Төле би, Қазыбек. Молодец. Қазақ хандығының соңғы Кенесары. Мен білгенмін. Жарғы заңдары. Тәуке хан. Иә, сәл мынаны былай. Дайындалып келдім. Қазақстанның тәуелсіздік үшін күрескен Алашорда үкіметінің басшысы. Бөкей хан. Мен бер жақтың тарихын білмеймін енді. Мен ана ол жақ сол. Бөкей хан, брат! Ішіндесің ба? Қайдан қойып жатырсың сұрақ? Келесі. Қазақстан Республикасының гимнінің авторлары. Давай кезек Сөз- кезек айтайықшы. А, Жұмекен Нәжімеденов, Нұрсұлтан Назарбаев. Әні Шәмші Қалдаяқов. Шәмші Қалдаяқов. Алтын адам қай жерде? Есік Е, қаласынан, потому что жақын да мына жерге. Сен есіктісің ба? Кіші жүздің Ресейге қосылуына бастамашы болған хан. Кім ғой? Әбілқайыр ханның кесірі ба? Кесірі ма? Жоқ, негізі. Иә, кесірі ғой. Келесі. Қазақ хандығының үш жүзін біріктірген хан. Білетін шығарсың. Білетін шығарсың. Басшы. Білетін шығарсың. Қазақ хан үш жүздің басын қосқан ба? Білеміз ғой, брат, зачем бұған жауап Білеміз, беріп? брат. Баспай ақ қояйық. Баспай ақ қой, ұят болады мынау. Не қыласың, кім екенін білмейсің ба, оқымайсың ба тарих? Өзің кім деп ойлайсың мысалы, брат? На, басшы екен. К-дан басталады, брат. Жоқ, ей. Жоқ, не басталады к-дан? Мынау кім? Тәуке хан ғой, брат. Келесі. Қазақ АКСР-інің тұңғыш астанасы. Хей, менің туған жерім Қызылорда. Біледі, иә. Туған жерім ғой. Қазақстан Республикасы. Қызылордалықтар бар ма? Ё-моё. Қазақстан Республикасы астанасы, Қазақстан Республикасы астанасы Астана қаласының Нұр-Сұлтан болып өзгеруі қай жылы болды? Білетін шығарсың. 19-жылы. 19 жылы. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қай жылы өз орнын босатты? Ей, бля. Айт, айт, айт. Қолым қысқа да просто. Айт. Қойшы қолыңды. Алшы, бля. Айтайын ба? Иә. Қандай сұрақ? Тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қашан өз орнын босатты? Қай жылы? Так, Значит, қаңтар, тоқта. Жоқ, қара, бүйтті. Тоқаев 2 жылдан 2009. Қай күні? Четверг күні ғой. Наурыздың 19-ы. Е, брат. Қазақстанның тәуелсіздік алғаннан кейінгі ең маңызды жетістігі қандай болды? Ең маңызды жетістік Семей полигон жап. Тәуелсіздік алды. Қайсы дұрыс? Семей полигонында. А, Окей, келесі. Қазақстанда 1930 жылдары қандай ауыр тарихи оқиға Ашаршылық. Әдемі ғой. Бізде Қызылордада мүсін бар андай, соның қасында ойнайтынбыз. 1930 деп тұрады. Негізі ашаршылық туралы информация білесің бе? Өте қатты білемін мен. Қандай? До того туысқандар сол жылдары көрші үйдің туысқаны өзінің туысқанының кіші баласын аңдып, жегісі келген кездер болған. И до того кесіртке қалмаған ғой жейтін. Вот сондай шөпті езіп, сорпасын ішкен. В общем, көп енді қиыншылықтар ата бабамыз көрген. Ондай нәрсе болмасын алдағы уақытта. Әмин. Осы кезде мен ойлаймын да, сол кезде 6 миллиондай қазақ болған, егер есеп жағынан қателеспесем, 4 миллионға кетіп қалған да өмірден. И осы кезде сол ашаршылық заманы болмағанда, енді ол кездегі орыс саясаты ондай нәрсе ұйымдастырмағанда, осы кезде біздің халық саны примерно бір 50 мен 60 миллиондай болады екен. А ол уже кәдімгідей Өзбекстан халқымен бірдей болады екен санымыз. И ол, білмеймін, басқаша дамитын бе халық саны көп болса деген сияқты ғой. Плюс 2 балл. Иә, от души, братан. 1937, 38 жылдары Қазақстанда қандай саяси оқиға болды? Қуғын сүргін. Қуғын сүргін. Қай жылдар дейсің, брат? 37. Ашаршылықтан кейін ба сонда? Иә. Еще қырған ғой, иә, қайтып қуғын сүргін, иә. Әлихан Бөкейхановты барлығы. Барлығын не істеп тастаған кез ғой, иә. Барлығы. Қазақстанда қанша облыс бар? Айт, айт. Ей, бә, 19 бе еді қазір? 17. Жоқ. 17 ма? Оны ана бала дұрыс айтты. Кім сонда? Асқар. Аз айтасың. Аттым. Официант что то. Мына жаққа бір бала аттым өзі. Окей. «Оян, қазақ» кітабын кім жазды? «Оян, қазақ!» Это раз. Так, Сондай өлең бар ғой. «Оян, қазақ» бір жақ болады да. Иә, қазақ болады. Қазақстан қай материкте орналасқан? Азия. Ой, басу керек қой оны. Азия? Азияда. Жоқ, общий. Общий ма? Иә, материк. Евразия ғой. Евразия. Общий. Европа мен Азия, Евразия. Is in a world of solitary war, border diamond, sharp space and clubs. Easy, bro. For a long time. Entertainment. I go be smoke, I to Flash, flash. I go. I drop AWP, bro. Let's go, guys. Nice. Bro, give me drop, please, AWP. No. Ағылшын сұрақ білесің. Ең бірінші сұрақ: орындық ағылшынша? Орындық. Work. Ей, ой, ей. Е, орындық па? Бас әрпін айт оны. Ч. Ей, Чат GPT. Орындық па? Мен жауабын қарап жүрейін. Chair. Чорындық. Chair. Chair. Келесі Chair. сұрақ. Төсек ағылшынша қалай? Төсек. Спальный. Төсек. Е, тоқтым да. Мә, мынау жазып қоймай. Sleep, sleep, Жазып ал, жазып ал, жазып ал. Sleeping ше. Bed. Сен аударып отыр ғой. Енді мынау. Сен алдап отырсың ба, не? Жынды ма? Жоқ, Мынау жоқ. вообще мынау. Көп болмайды олай. Мынау жынды екен ғой. Давай, кет. Ағылшын кет. Екінші сұрақ: төсек ал. Bed. Bed. 1-0. Е, бұл мынау жаңа спор қарап отты ғой. Е, оның өзі өнер, брат. Анау айтты, давай, кет. Өзен. Өзен, студия. Так, тоқта, өзен. А, river. River, е? Аха, 1-0. Ше. Бәрін көріп алған ғой. Так, таулар. Mountain. Mountains. I got the Mountains. feeling. Сысы бар қасында. Әдемі. Ағаш. Tree. Асқар. Tree. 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 А, ағаш. Tree, иә, Асқар, tree, иә? иә. Кем ұқсайды ғой, ағаш, асқар. Tree. Екеуі де дұрыс, бір бір балл. Әдемі. Саяхат. Саяхат. Брат. Travel, конечно. Жоқ, енді Travel деген тур емес па? Travel деген саяхат қой. Саяхаттау travel деген. Көңілді. Happy. Аха. Ей, мынау ше. Сен американцсың ба? Yes, baby. Қорқынышты. Ва. Тоқта. Қорқынышты. Уа. Бас әрпін айтшы, брат. Хоррор. Негізі ол да саналады. Э? Horror дегенде. Horror қорқыныш қой. Қорқыныш. 4-2. Хоррор деген мурашки ғой. Пальчиком по коже. Сымбатты. А, beautiful. Келеді, брат, синонимі, брат. Beautiful деген ол қыздарға айтылады. Қыздарға айтылады, иә? Beautiful, beautiful boy. Ұлдарға айтып тұрмыз. Ұлдарға бөлек бар. Сымбатты екен. Секси. Сигма. Бля. Handsome. Тағы қандай сөздер Handsome. біледі тиктокта? Handsome. Бәсе көп естимін соны. Голден. Не handsome? Handsome болғанда. Handsome дау. Зато мінез қандай. Брат, ондай сөздерді қоймашы. Ugly. Ugly? Наглый деген сияқты. Білім. Брат, work. Ай плюс, ай плюс. Е, брат, әдемі ғой, брат. Ай плюс. Все, екі, екі, екі болды ғой, брат? Төрт. Научник. Knowledge? Научный. Жылауық. Бұл Жылауық. жылауық па? Жылауық қалай? Жылауық? Хаспсың? Хаспын? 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 Cry baby. Е, бай, cry baby. Өмір таппапты. Baby деген жылауық емес пе? А, baby деген бала емес пе? Бөпе, сәби. Жылауық бала деген. Мынаны Жылауық бала деген хотя baby Cry, иә? болатын еді. Cry, cry, cry. Так, Алло. Сыныптас сериалында ең көп жыланатын кім? Ең көп жылайтын кім бізде? Край не хабар. Жоқ, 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 жылайтын емес. Край Ғани. Ғани. Не деп қойған соны? Край Ғани. Моктың персонажы. Край Мок. Сыныптас ағылшынша қалай? Сыныпташ. Жоқ, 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 сыныптас деген. Ол киноның аты болса, ол өйтіп аударылмайды, сыныптас па, сыныптас болып қалады. Класстас деген сияқты. My class parents. Classmate. Classmate, да. Қадам. Степкен. Стапкен. Давай басынан қойшы. Қадам. Стапкен. Степ. Степкен. Басынан давай. Қадам. Степкен. Степ. Степ. 5-2. Қалам. Білетін шығарсың енді. Pencil. Қарындаш. А, қаламдікі бөлек па? Pencil, pencil Пен, дау. пен, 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 пен. Пен. Пен, иә, бәсе, пен. Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ, сені іздедім. Елдер. Елдер жайында. Ой, Я сол ой, елдер. әкеш, осыны әкеш. Елдерді табамыз ба? Иә. Елдер. Ұлыбритания. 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 Ұлыбритания деген. Ұлыбритания. Ұлыбритания. Ал, Италия. бас. А, кезек, Да, кезек, да, кезек. Давай, кезек, давай. кезек. Италия. Келесі. Не айтайын ба? Не еді аты? Австралия. Австралия. Австрия. Австрия, Австрия. Австралия ғой, дұрыс қой, дұрыс жауап берді. Ей, бля, тулар бірдей ма екен? Басайын ба? Мгм. Мехико. Мехико. Мексика ғой, брат. Енді Мексика. Енді, брат. Дұрыс қой. Біріккен Ұлттар Әмірлігі. Ей, кот. Ой, Кот. Кот жүгір. өзің басып жауап берші өзің. Мынау ма? Мынау? Мынау А, Кот д'Ивуар или Солтүстік Африка? Африка ғой мынау. Оңтүстік, Иә. оңтүстік па, солтүстік емес, иә? Басайын ба? Сен кезегің. Египет. Мысыр, е, Мысыр елі, е, дұрыс қой. Е. 3-3. Португалия! 4-3. Таиланд. 4-4. Бас. Жақында барып келдік қой Таиландқа. Месси. Разница жоқ, Аргентина. Месси, Аргентина. Не ғой? М. Туған жерім ғой, Корея ғой. Туған жерім Корея. Туған жерім Корея ғой. Швеция. Швейцария. Ей, жынды. Е, е, Дас, дұрыстап ойлан, дұрыстап ойлан. Ей, ей, ойбай, анау әрпін де дұрыс айтып жатқан жоқ қой. Тоқта. Айт сал. Мен ұта беремін. Дания. Дания. Айт, айт, өзің басып айтсай, Дания деп. Білетін шығарсың. Чехия. Ой, Ой. ема, мынау ту білмей ма не? Бля, брат, тоқта. Өзім айтам. Мен айтайын ба? Чили. Чехия, Чили. Білетін шығарсың Англия. ғой. Греция, Жоқ, Греция, Греция. Англиясы несі? Қалай Англия болды да, брат, кеше? Брат, сен ту жақсы. Е, мынау біліп тұрсың. телевизор ғой. Е, білмейсің ба не? А-а. Англия дедің ба, соны бітті ма? Жоқ, Англия Прикол деп ұстап отқан жоқ па дедің ау? қателестім ғой. Бля, сен тупой екенсің ғой. Испания? Да, классно. Грузия, Грузия, Грузия. Грузия, Грузия, иә. Грузия. Боржомидің несі ғой Иә, шыққан иә. жері. 5-8, Білетін шығарсың. білмеймін. Білем, Е, бірақ бой. туын білем, бірақ атын білмеймін. Біліп тұрмын, жоқ, атын білмеймін. Білмейсің ба не? Надан бастала ма? Ма, ма, ма. Ма, Сондай чай бар. Манго. Қандай шай ішесіз? Манго маракуйя. Шай емес қой ол. Монако. Лимонад қой. Монако ғой. Ёб твою мать. Монако емес па? Е, мынау ше, брат? Е, то Македония. Еба, мыдан келсе болды ма? Макдональдс. Ёб. А, бля, білемін. Бірақ ел қалды ғой мыдан келетін. Марокко. Ой, ой, дұрыс, дұрыс, молодец. Бля, прикол ұстап отырмын, жігіттер, негізі. Білетін шығарсың. Жоқ. Монголия. Брат, мына жақта екеуміз ойнап жатыр едік. Мен де кірісіп кеттім. Моңғолия ма? Шынымен ба? Е, қасыңда тұр ғой Моңғолия. Андай Моңғолия, Моңғолия. Монголия, дұрыс. 9-да 6. Өзбекстан! Брат, білемін Иә, ғой. ұят қой, ұрып өлтіреді ғой сені. Қасымдағылар білемін ғой. Білетін шығарсың ба? Тоқта, тоқта, Сен тоқта. туды жақсы біледі. Е, мынау ше? Тоқтай тұр, қай ел екенін айтамын қазір. Жоқ, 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 күте тұр, күте. Е, Әзірбайжан не, шынсың ба? Жоқ, сақалды. Европейский ту ғой мынау, қарсай. Әзірбайжан деп қояды ше. Жоқ, сақалдылар қайт. Жоқ ой. Норвегия ма? Испания ұқсайды. Еврейлер ғой, еврей. Атауы. Жоқ, еврейлер. Атауы Испания. Тоқтай тұр, брат, күте тұр. Иә, сақалды. Исландия. Исландия ма еді, не? Еба. Исландия. 8-де 9. Білетін шығарсың? Білем. Айтсаң енді. Айтпа, айтпа, неға? Не, білетін шығарсың ғана. Білем, білем. Туды өліп тұр, атын ұмытып Е, тұр. мен ба жауап беретін? Е, сен ғой. А, мен ба? Мен екен ғой, брат. Алжир. Дұрыс. 8-де 10 кетіп келесі. Білетін шығарсың? Катар. Білетін шығарсың? Білем. Сирия. Новый ел шығарсыңдар да тауып аламын мен. Жа, туды жақ. Мен жаңа басында туды жақсы білетін шығарсың деп айтып отқаннан білгем, бұл туды қатты сәт етеді. Е, мен. Е, бықты білесің. Е, сен футбол қарамайсың ба? Ы-ы. Мен Барселонаны ғана қараймын. Клубтардан алып тастайсың бірақ, иә, клубтардан. Е, клубтардан алып тастайды. Жоқ, мен алып тастайтын сияқтымын, өйткені мен игроманмын ғой, PlayStation. Е, ол да бар да. Жоқ, енді клубтардан біразға барып қалады шығармыз. Да, клубтарды қойшы. Клубтарды қойшы, брат, бар ма? Не айтқыңыз келді бұнымен? Аналарыңды сыйлаңыздар. Деп, Иә, вообще әкелеріңіз. қатысы жоқ па? Сіздерді келіп жеткен 22 наурыз, қазақтың ұлттық төл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз, құрметті біздің достарымыз. Каналға лайк басыңыздар, тіркеліңіздер осы каналға және де Ай плюс таңдаңыздар. Азан не жоқ болып кетті? Ешкім өйтіп айтып жатқан жоқ, брат. Ешкім. Азан отыр ғой, жоқ. Мен неге жоқ болып кеттім деп отырайын ба? Ұят қой. Азан Тер теріс деген ұқсап. Неге жоқ болып кетті?